Selamlar istedim, kıymetli sizler. Bugün sizlerin aralarınızda Kazakistan'ın yakın zamanda tarihi boyunca birinci ders sabahı ötede. Ben 6.22.01 tarih mamandığının stüdentlerine, onun içinde ikinci kurs stüdentlerine arınılgan. Ben oktuvçu Profesör Uzakbay Şevkerulu İsmailov. Әдетте бірінші дәріс кіріспе бөлімнен басталады. Сондықтан да сол дәстүр бойынша бірінші дәріс тақырыбы кіріспе, пәннің мақсат міндеттері, тарихнамасы, деректері. Тақырып бойынша төмендегідей мәселелердің төңірегінде айтамыз. Бірінші мақсат міндеті, кезеңдері. Екінші тарихнамасы. Тарихнамасын екіге бөліп қарастырамыз. Бірінші А. Революцияға дейінгі зерттеулер. Б. Кеңестік кезеңдегі зерттеулер. Үшінші шетел ғалымдарының зерттеулері. Төртінші деректер. Енді бүгінгі дәрістің мақсаты пәнді оқып игеру ерекшеліктерімен ресейлік кеңестік және шетелдік тарихнама проблемаларынан және деректік негіздерінен білім беру болып табылады. Бірінші мәселе бойынша, яғни пәннің мақсат міндеттері. Пәннің мақсат міндеттерін айтудан бұрын біздер қарастыратын пәннің ерекшелігіне көңіл бөлуіміз керек. Өздеріңізге белгілі Қазақстан тарихы пәні, Қазақстанның ежелгі тарихы, Қазақстанның орта ғасырлар тарихы, бүгінгі біздің өтіп отырған пәніміз Қазақстанның жаңа заман тарихы болып табылады. Осы кезеңдердің ішіндегі ең бір қайшылықты, сондай бір күрделі кезең ол Қазақстанның жаңа замандағы тарихы. Ол несімен ерекшеленеді? Бұл кезеңде Қазақ халқы өзінің тәуелсіздігінен айырылып, патшалық ресей құрамына отар ел болып кіргендігімен ерекшеленеді екен. Соған байланысты бұл кезеңде қазақтардың жерінен айырылу мәселесі, бұрынғы дәстүрлі басқару жүйесінен айырылуы, Қазақ жеріне түрлі қамал бекіністердің салынуы, соған байланысты туындаған Қазақ халқының патшалық ресейдің отаршылдық саясатына байланысты қарсы ұлт азаттық көтерілістері мәселесі. Міне бір сөзбен айтқанда бұл кезең өте бір күрделі де қайшылықты мәселелерге толы кезең болып табылады. Яғни үнді халқының мемлекет қайраткері Джавахарлал Нерудың сөзімен айтқанда, отарлаушы ел өзіне отар болған елдің тарихын жазбайды. Әр уақытта жазылған тарихы бұл отарлаушы елдің мүддесіне байланысты жазылады деген мысалға пікірі осы кезеңге сай келіп тұр. Яғни бұл кезеңдегі тарихтың басым бөлігінде мәселелердің қайшылықты түрде я бұрмалан берілу мәселесі көптеп кездеседі. Олай болса, пәннің мақсат міндеті, негізгі мақсат міндеті осы кезеңнің болған уақиғаларға, процестерге, түрлі тарихи мәселелерге объективті бағасын беру. Соның негізгі ақиқатты мәселелерін тану, білу, игеру болып табылады екен. Екінші мәселе тарихтама, оның бірінші бөлімі, А бөлімі, мысалға ресей зерттеушілерінің, ғалымдарының еңбектері мәселесін айналайық. Олар да мен ресей зерттеушілерінің, ғалымдарының, саяхатшыларының жеке-жеке тұлғаларына жеке-жеке тоқталмаймын. Бұл мәселелер болашақта Қазақстанның тарихнамасы деректемесі деген пәнде арнайы
кеңіне қарап оқытылады. Сондықтан да бұлар да мен айтайын дегенім, я бүгінгі қарастыратын мәселеде жалпы қазақ тарихы оның ішінде Қазақстанның жаңа замандағы тарихы жөніндегі орыс зерттеушілерінің жазған еңбектерінің соның мәні, мазмұны қандай бағытта, соны игеріп қалу. Бұл арада тағы да Нерудың пікірі есімізге түседі. Яғни бұл кезеңдегі жазылған еңбектердің барлығы да негізгі басым бөлігі деп айтайық. Орыс Ресей патшалығының мүддесіне байланысты. Зерттеудің барлығын қарап отыратын болса, көбінесе Ресейге қажетті мәселелердің төңірегінде жазылған болып табылады. Бұл арада арнайы қазақ халқының тарихын, қазақ халқының өткені жөнінде, мысалға қажетті материал бойынша жазып керек деген үлкен, мысалға кешенді мақсат міндет қойылмағандығын көреміз. Олай болса, бұл кезеңдегі жазылған еңбектердің немесе ғалымдардың зерттеушілердің еңбектеріндегі көптеген мәселелерге мысалы сақтықпен қарау қажеттігі туындай екен. Келесі. Енді кеңес кезеңдегі тарихтамалық мәселеге тоқталатын болсақ, бұл кезеңдегі зерттеу еңбектерінде де мысалға біз бірыңғай объективті зерттеулер есебінде қабылдай алмайды екеніміз. Оның себебін біз қайдан қарастырамыз? Ең бірінші, бұл кезеңдегі зерттеулердің негізгі теориялық методологиялық ұстанымы қандай бағытта болды? Ал бұл мәселені біз анықтау үшін бұл кезеңде мысалға өмір сүрген кеңес үкіметі, жалпы елді басқарған коммунистік партияның немесе большевиктер партиясының мысалға идеологиясынан алып қарауымыз керек. Большевиктер партиясының негізгі идеологиясы мәселеге таптық көзқарас болып табылады. Олай болса, кез келген тарихи уақиғалар, кез келген тарихи процестерді немесе кез келген тарихи зерттеулерді жазатын болатын кезінде олар міндетті түрде сол зерттеушілер, ғалымдар алдында тұрған теориялық методологиялық негізі лениндік маркстік методологияға сүйену керек екен. Ал бұл бір жағында мәселеге объективті көзқарас болмайды дегенді алып келеді. Өйткені кез келген халық, кез келген мысалға ұлт өз тарихын жазатын болса, сол ұлттық тұрғыда жазылу керек екен. Ал халықты, жалпы тұтас халықты оның бай кедейіне, ауқатты тағы да жарлы жақыбай есебінде бөліп қарастыру мысалға тарихи уақиғаларды, тарихи процесті бұрмалауға алып келеді екен. Міне осы мәселелердің төңірегінде айтатын болсақ, кеңес кезеңдегі де көптеген мәселелер мысалға сын көтере алмайды екен. Өйткені олардың ұстанымдары, теориялық методологиясы мысалға коммунистік партия идеологиясынан туындауы керек екен. Ал ол бағытта еңбек жазылмайтын болса, онда оның авторы ұлтшыл есебінде қудаланады. Еңбек ұлтшылдық көзқараста еңбек есебінде мысалға пайдалануға жіберілмейді екен. Мысалы ретінде, тек қана бір мысалы ретінде айтатын болса, мысалы атақты тарихшы Ермахан Бекмахановтың Кенесары Қасымұлы көтерілісін ұлт-азаттық көтеріліс деп сондай тұжырыммен, сонда концепциямен жазуы еңбекті ақыр аяғында мысалға бұл атақты ғалымның мысалға ұлтшыл есебінде қудаланып 25 жылға итшеккенге айдалғандығын біз білеміз. Келесі мәселе ол шетел тарихнамасы мәселесі. Бұл мәселені қарастыратын кезеңде біздер жоғарыдағы патшалық Ресей кезіндегі зерттеушілер ұстанымы, кеңес кезеңдегі зерттеушілер ғалымдардың ұстанымы төңірегінен көп алысқа кетпендігін байқаймыз. Бұларға тән ортақ мәселе не? Көбінесе кеңес кезеңде
еңбектерінде шетел тарихшылары көбінесе олардың еңбектерінің деректі қоры сол кеңес кезінде жарық көрген еңбектерді пайдаланудан тұрады екен. Ал кеңес кезіндегі шыққан еңбектердің материалдардың көбісі сын көтере бермейді деген біз пікір айтып отырғандықтан ол еңбектердің де мысалы шынайылығына күмәнмен қарауға болады. Бірақ дегенмен олардың еңбектерін әрине біз жоққа шығармаймыз. Әсіресе 1990 жылдардан немесе 80 жылдың орта кезінен дейін бастап бұрынғы ксро-ның ыдыраған кезінен бастап немесе Қазақстан тәуелсіздік алуын кезінен бастап мысалға шетел ғалымдарының жазған еңбектерінде сол кезеңдегі зерттеу жұмысымен айналысқан ғалымдардың еңбектерінде көп жағдайда объективтілік, жаңартын деректер, тұжырымдар бар екендігіне көзіміз жетіп отыр. Сондықтан да бұл мәселеге де біз үлкен сақтықпен, үлкен жауапкершілікпен, дайындықпен қарауымыз керек екен. Келесі төртінші мәселе ол деректер мәселесі. Енді деректер мәселесін айтатын болса, оның түрлері өте көп. Бір ғана бірінші бір түрін айтатын болсақ, шежірелер. Ол шежіре мәселесі кеңес кезеңде көп айтылмады, оны біз білеміз. 1990 жылдардан кейін кезінде, сол кезінде академик Қозыбаев осы мәселені көтеріп, шежірелердің деректік маңызы бар екендігін айтып, сондықтан шежірелерді зерттеуді, шежіре жөнінде еңбектер де көңіл бөлуді көптеп шығаруды мысалға көтергендігіне байланысты шежіренің белгілі дәрежеде мысалға қазақ тарихы бағытындағы деректік маңызы артып отыр. Қазіргі күнде бұл мәселенің төңірегінде үлкен жұмыстар әрі қарата жалғасын табуда. Келесі бір мәселелер қазақ ауыз әдебиеті, жыр дастандар мысалға сол мәселелерінде деректік маңыздылығы. Шындығында да келгенде де сол 16-шы ғасыр 19-шы ғасырдың 20-шы ғасырдың бас кезіне дейінгі кезеңдегі жыр дастан, халық ауыз әдебиетіндегі мәселе барлық қарайтын болсақ, қазақ тарихына қатысты әлеуметтер көп. Міне осы мәселе белгілі дәрежеде қазақ тарихының, оның ішінде қазақтардың жаңа заман кезіндегі тарихына қатысты көптеген деректер алуға болатындығына көңіл аударуымыз керек екен. Енді одан да бөлек түрлі құжаттар мен материалдар жинағы айтуға болады. Бір ескеретін мәселе осы құжаттар мен материалдар жинағында сол кеңес кезеңінің өзінде де сол ана 16-шы 19-шы ғасырдың аралығына байланысты қазақ-орыс қатынастары деген том-том кітап материалдар құжаттар жинағы болды. Сол кезеңде тарихшылар зерттеушілердің басым бөлігі дейміз барлығы деп айтпағанның өзінде сол деректер құжаттар мәліметтеріне міндетті түрде материалдар жинағына міндетті түрде көңіл бөлетін еді. Осы кезең бойынша әсіресе айналысатын бұл материалдар жинақтары қазіргі күнге шейін мысалға өзінің маңыздылығын болған жоқ. Бірақ дегенмен де қазіргі тәуелсіз кезеңнен кейін анау кезінде қолға алынған мәдени мұра бағдарламасы, тіпті мұра соңғы кезеңдегі рухани жаңғыру мәселесіндегі мысалға көтерілген мәселе алып қарайтын болсақ, сол кезеңге қатысты деректерді тағы да жинау, толықтыру. Немесе сол кезінде шыққан материалдарды сыни талдауға салу деген сияқты мысалға жұмыстар көтерілгендігін білеміз. Оның өзі неге келіп соғады? Яғни сол кезең бойынша жарық көрген кезінде, кеңестік кезеңде, патшалық Ресей кезінде жарық көрген еңбектердің көпшілігі мысалға нақты бір объективті мәселелерді көтере бермейді деген сөз екен. Бұған да қарауымыз керек. Енді
biz korkuntulak kelip aytatın bolsak, keyin deyin bolsak, eñ birinşi tarihna bar eñbektirdi alıp karaytın bolsak, misalga sol kezindegi patşalık Resey kezindegi orıs zerttevçileri, tarihçileri, sayahatçıların çıkan eñbektirin biz mindetti türde sıney taldau jasap, kayta karap, ekşep tekşeruimiz kerektigi toğundaydı. Көп жағдайда олар нақты объективті мәселелерді көтере бермейтігіне көзіміз жеткен екен. Екінші, кеңестік кезеңдегі тарихнамалық еңбектерге де сонда көзқарас. Өйткені ол кезеңдегі ұстанған теориялық, методологиялық мәселе сол қазақ тарихына байланысты жазылған еңбектердің көбінесе шеттеу қойған екен. Субъективті мәселелер, мысалға көптеп кездесетіндігін көрсеткен екен. Осы мәселелердің төңірегінде біз алдағы уақытта көңіл бөлуіміз керек екен. Үшінші бір байқаған мәселе шетел ғалымдарының еңбектері. Оны да біз жаңа айтып кеттік, иә? Әсіресе кеңес кезеңдегі шыққан шетел ғалымдарының еңбектерінің көбінесе деректік қоры сын көтере бермейтін жағдайлар кездеседі екен. Осыған да көңіл бөлуіміз керек. Төртінші, деректерге ғылыми талдау беру. Деректер шыққан, жарық көрген деректерді кез келген уақытта ғылыми саралап, ғылыми талдау, сыни талдау, салыстырмалы талдау осы мәселелерді де көптеп қарастыру керек. Неге? Өйткені сол кезінде шығып қалған деректердің өздерінде де қайшылықтар бар екен, иә? Мысалға, қалай деп айтатын, кезіндегі патшалық Ресей кезінде шыққан деректер, мысалға материалдарды алып қарайтын болсақ, көбінесе қайшылықты қазақтар жөніндегі, мысалға пікірлер, материалдар көп. Ал шын мәнінде ол мәселелер неліктен олай жазылып отыр? Я болмаса одан басқа материалдар жоқ па? Міне осы мәселені талдап, терең қарап, соған көңіл бөлуіміз керек екен. Бүгінгі дәріс аяқталды. Таңдағандарыңызға рахмет.